Дүниенің бір бөлігі табиғат апаттарынан зардап шексе, бір бөлігі адам қолының қасірет тартып жатыр. Биыл екі ірі лаңкестік ұйым төрткүл дүниенің тыныштығын кетірді. Тіпті олардың бірі Сирия мен Ирактың біраз аумағын басып алып, дін атын жамылған тұтас халифат, яғни жеке мемлекетін жариялады. Бүкіл әлем Ирак пен Сириядағы осы содырлардың сойқанымен күресіп жатқанда, орталық Африкада тағы бір лаңкестік ұйым ойран салды. АКШ-тың орталық барлау бюросы халифат қатары 30 мыңнан асады десе, Ирактағы күрттер, экстремистер саны қазір 200 мыңнан көп деп мәлімдеді. Бас кеселердің 20 мыңға жуығы 80 елдің азаматы. Сарапшылардың бағалауынша лаңкестік ұйымның қазіргі бюджеті 7 миллиард долларға жеткен. Бұдан басқа халифат Ирак пен Сириядағы мұнайды қара нарықта сатып, күніне 3 миллион доллар пайда табуда. Атышулы лаңкестік ұйымға қарсы күрес бірнеше уақытта жүріп жатыр. Алдыңғы шепте Ирак пен Сирия үкіметтерінің сарбаздары, сондай күрттердің өзін өзі қорғау пешмерга жасақшылары. Әлемге үлкен қауіп төндірген содырларға қарсы АКШ бастаған әлемнің 40-қа жуық елі әскери күштерін халықаралық коалицияға біріктіріп, әуеден соққы беруде. Бұл ұйым үшін шекарадағы мүлде жоқ және мемлекет құруды көздейді. Бұл әлемдік деңгейде төніп тұрған қауіп және оған берілетін жауапты әлемдік деңгейде болуы тиіс. Бүгінде Ирак пен Сириядағы діни халифат 620 мың шаршы шақырым аумақты басып алған, ал Боко Харамның орталық Африкада сойқан салғанына 10 жылдан асып барады. Бейбіт тұрғындар мен үкімет сарбаздарын шымын құрлы көрмей асқан қатыгездікпен құратын бұл ұйымның да түпкі мақсаты халифат құру. Олар 14 сәуірде осы елдің солтүстік шығысында 276 оқушы қызды ұрлап әкетті. Жергілікті полицияның мәліметі бойынша олардың 53-і өз бетінше қашып құтылған, қалғаны әлі күнге дейін қаскөйлердің тұтқынында. Бірде-бір мемлекет лаңкестік қауіпіне қарсы жеке дара күресе алмайды. Үкімет ұрыс қимылдарын жүргізіп жатқан аймақта тұратын адамдар да нигериялықтар, олардың да өз құқықтары бар. Сондықтан Боко Харамға қарсы соққыны күшейткен сайын олардың бақылауындағы аумақтарда тұратын халыққа да қиын соқпақ. Айта кетейік, Боко Харам атауы жергілікті хауса тілінде батыс білімі харам деген мағынаны білдіреді. Ирак пен Сириядағы діни халифат және Нигериядағы Боко Харам содырларының қолынан бір жылда 10 мыңдаған адам қаза тапқан. Ернат Қашқынов, Ыбырай Диханбай.